Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Эмма Тока. Бүгін менде жаңа видео. Достар, жаңа сериал, яғни бұл «Екі жүзді қыз» деп аталады. Достар, мен Тока Бокадан бірден 78 тарттым. Жаңадан обновление шықты, жаңа мебельдер, еще жаңа үй шықты. Маған өте қатты ұнады. Достар, бұл енді «Екі жүзді қыздың» бірінші сериясы, достар. Бұл бес сериядан тұрады. Мен, достар, ұнаса, келіп лайк басып кетіңіздер. Мен кейіпкерлерді таныстыра кетейін. Бұл бізде басты кейіпкер, аты Камила. Оның анасының аты кім еді, ұмытып қалдық қой. А, анасының аты Жібек болады. Ал кеттік. Мына телефонда істемей қалды ғой. Ой, о, қалайсың, қызым? Не жеп жатырсың? Не, не бар? Шығыңызшы, шығыңызшы, шығыңызшы. Адам сізде жынына тиіп. Не болды, қызым, саған бүгін? Ештеңе. Барыңызшы, маған беріңізші. Неге? Кеше ғана беріп едің ғой. Ол кеше, ал бұл бүгін. Мен ақшадан қысылып жүрмін, өтінемін, қызым. Үшін мына менің соткам айфон 11 вообще керек емес, лақтырып тастайыншы осы телефонды. Осыны алдың ғой сен, қызым, керек емес. Сен бұрын ұнататын едің ғой, қазір ұнатпаймын. Маған айфон 15 керек. Жарайды, қызым, жүрші, алып беремін бұйырса. Бара беріңізші. Иә, жақсы. Так, мен сабаққа жиналдым. Бір боянып алайыншы хотя бы, боям өшіп бара жатыр ғой тегі. Қазір барлығы маған сынып қалады. Енді мен өзім сондай адам болғасын, барлығын сындырамын. Ту, бір болдым. Мен көп боянбаймын, себебі мен табиғи сұлулығыммен жүремін. Енді жіберейін. Все, мен кеттім. Мен келдім. О, қызым, кел, жеп ал. Ой, осы ма тамақ? Иә, жеп алсаңшы, қызым. Мен андай тәттілерге аллергиям бар. Неге сонша әкелесіз? Мен білмеймін, қызым. Қалай білмейсіз? Қызым, тәтті бәш әкеліп беремін, күте тұр, күте тұр. Ой, бір кете берейінші. Кеттім мен вообще. Қызым, бүгін қанша сабақ болады? Ой, неңіз бар, бара беріңізші. Ой, о, сәлем. Ой, бір сәлем. Мә, үйлерің өте керемет қой. Иә, енді мама бастық болғасын салды да. А, жүр, мектепке бірге барайық. Иә, жүр, жүр. Так, балалар, сабақты бастаймыз. Саламатсыз ба, ағай? Ей, барып кет, бар, дұрыстап көр. Ойбай, ағай, не болыпты? 5-ақ минутқа кешіктім ғой. Вот именно, кешіктің. Әкел телефоныңды. Ағай, әкеліңіз телефонымды. Ана шешеңе айтамын сен қызды бір күні. Мынау енді соңғы ескерту болсын. Ой, бопты, ағай, не бопты кешіксек? 5-ақ минут кешіктік. Ой, бір отырайыншы. Так, балалар, осы тақырыпты жазып алыңдар, жарайды ма? Мен кеттім. Осы тақырыптан басқа вообще тақырып жоқ па? Сол ғой, күнде өте береміз. Сол сабақ аяқталғаннан кейін. Балалар, сабақ аяқталды, бара берсеңдер болады үйлеріңе де. Менде сабағым бар. Жарайды, ағай, сау болыңыз. О, шаршап келдік қой, отырыңдар. Так, не бар екен? Мен сумкамды қойып қояйын. Ей, так, сен Жібектің қызымысың ба? Иә, не болыпты Жібектің қызы болсақ? Айтпақшы, сен анамай 1200 теңге қарыз едің, әлі тамақ жеп. Мама төлейді. А, жарайды. Қыздар, не жейсіңдер? Сэндвич. Донер жей саламын. Жарайды. Сэндвич пен донер, и потом мынандай бере салыңызшы, атын білмеймін әйтеуір. Вот, жарайды. Ал. Мен онда не ал. Рахмет. Қанша теңге болды бәрі? 520 теңге болды. Қазір жаса салыңызшы тағы да. Жарайды, жарайды. Мама төледі ғой точно, иә? Төлемеген не істейді? Так, болды, жүріңдер, қыздар. Иә. Достар, бұның сонымен бірінші сериясы аяқталды. Екінші сериясын күтіңіздер. Бірінші серия ұзақ бола алмады, соған кешіріңіздер.